күлмеліп сөзім тілдің ұшында, сұлу мен сылқым көз қадасамын, алты бақанның бір бұрышында, тербеліп тұрды бозбала шағым. Жастар жылына ора жүзеге асырылған бұл жобаға шахарымыздың барлық жастары өз шығармаларын ұсынған болатын. Алайда оның ішінде 12 жас ақынның өлеңдері іріктеліп алынды. Мұқағали Кенжетайұлы жинаққа енген ақындардың бірегейі. Жас қаламгер шығармасының антологияға енуін мәртебе санайды. Биыл міне 12 бірді ақынның кітабын жас ақындар антологиясын осылай жарыққа шығарып беріп жатқан Шымкент қаласының әкімдігіне, әсіресе Ерлан Қуанышұлына, сонымен қатар осындағы мәдениет және отбасы жастар басқармасына, жастарға әрдайым қолдауын көрсетіп жатқан жастар ресурстық орталығына, осындағы барша замандастарымның осы антологияға жыры енген жас қаламгерлердің атынан үлкен алғысымды айтамын. Жаңа туындыда қаламыздағы 12 жас ақынның қоғам, рухани жаңғыру, таным, сүйіспеншілік, патриотизм және тағы басқа тақырыптағы өлеңдері басылған. Жинақ тұлғаны жан-жақты дамытып, рухани қалыптастыруға бағытталған. Жинақтың тұсауын Ерлан Айтаханов пен белгілі айтыскер ақын Ақмарал Леубаева кесті. Қоғамның ең өткір де өзекті мәселелері мен ішкі болмысын өлеңмен жеткізіп, қазақ поэзиясын одан әрі дамытуына үлестерін қосуларына тілек білдірді. Тәуелсіздің арқасында мүмкін бүгінгі осындай мүмкіндік пайда болып, біз жас талантты ақындарымыздың кітабын шығару, мына осы қолға алынып, мына рухани жаңғыру аясында осындай керемет іс-шара ұйымдастырып отырмыз. Бүгін мына жас ақындардың мына осындай кітабы шығып жатыр. Жаңа ғасыр әуендері деп өздері атын қойып, жалпы тақырып енді патриот, елді отан сүйу, жалпы табиғатқа деген аяушылық, осы махаббат, енді жалпы тақырып әртүрлі бұл жерде. Жиын соңында жинаққа енген ақындар жырдан шашу шашты. Жаңа ғасыр әуендері атты жас ақындар антологиясы шаһардағы барлық кітапханаларға таратылады. Әзірге 1000 данамен жарық көрген кітаптар сатылымға шығарылмайды. Әйгерім Дарылбаева, Нұрболат Әмір, Нар Ньюс.